көлік иелері мемлекетке 20 миллиард 500 миллион тенге қарыз тездетіп салығын төлемесе, бәрінің ісі сотқа кетеді. Оның ақыры көлік иелері құжатынан айырылып, банктегі есеп шоты бұғатталады, немесе тіпті елден шыға алмай қалады. Салық кодексіндегі өзгерістерге сәйкес, биылдан бастап мұндай материалдарды салық қызметкерлері тікелей сотқа жолдай алады. Бұған дейін бұл мәселе ұзақ уақыт алатын. Мәселен, бір Алматының өзінде салығын төлемей жүргендер саны 158 мыңға жеткен. Мұнда көлік иелерінің берешегі 6 миллиард 300 миллион теңге. Енді төленбеген салығы 2405 теңгеден асып кеткендердің ісі тек сотта қаралатын болады. Ал төлегісі келгендер салығымен қоса сот орындаушыларының қызметіне де төлейді. Оған бүкіл берешегінің 25% көлемінде ақша ұсталады. Ал төленбей қалса әр күн үшін өсім жүретінін салықшылар ескертеді.